мәдениет жаңалығына келсек бүгін алматыда он жетінші халықаралық еуразия кинофестиваліне он бес елден ұсынылған он фильмнің көрсетілімі басталды байқау жиырма тоғызыншы қарашаға дейін жалғасады ал орталық азия елдері мен түркі әлемі режиссерлерінің арасындағы байқауға тоғыз картина қатысады халықаралық қазылар алқасының төрағасы алтын пальма бұтағы сыйлығының иегері түрік режиссері нұри білгеджелан ол қазақстандық кинематографияның дамуын жоғары екендігін айтып отанық режиссер дәржан өмірбаевтың тун ерекше атап өтті қазақ және орталық азия киносынан сапаның жақсарып түрлі жанрдағы фильмдердің артып келе жатқанын көреміз дегенмен стандартты қалыптан шығу үшін өзіндік көзқарасы бар өз аймағы мен халықтың болыныс бітімін түсінетін жаңа режиссерлер қажет